Ақтөбеліктер демалыс күні қаланың бірнеше жерінде өткен ауыл шаруашылығы жәрмеңкесіне қатысты. Алыстан ат терлетіп келген шаруалардың өнімі әп-сәтте сатылып кетті. Арзан тауар алған тұрғындар да дән риза. Бизнесін енді бастаған жас кәсіпкерлер де өнімін жәрмеңкеде жарнамалады. Көпшіліктің көңілінен шыққан жәрмеңке туралы әріптесім Раygül Енчибай толығырақ тарқатады. Ала жаздай тыным таппаған шаруалардың еңбегі еленетін уақыт бұл. Күз келгенде жылдық азығын еселеп еңсерген диқандар бар байлығын жәрмеңкеде жайып тастады. Егінін жинап, төлбасын кеңейткен еңбеккерлер жергілікті қожалықтардың ауыл шаруашылық өнімін паш етті. Шаруалар үшін сауда павильондарының тегін берілуде жақсы мүмкіндік болды. Рамазан жауапкершілігі шектеушілер серіктестігінің алаңында орналасқан жәрмеңкені ұйымдастырып жатырмыз. Негізгі осы алаңда алдағы уақытта үлкен Jermen kalan olad degen oyumuz var. Valbarniş timdastırılıp atkan jermenke. Özleriniz bilesizler beyli endi mınau egis nauqanı ayaqtaldı, kөгөністерді, картоптарды жинап болып қалдық. Сол себептен бұл жерде қазір осы шаруашылықтың басшысымен келісім шартымыз бар. Келісіміміз осы жылдың аяғына дейін осы сауда орындары түгелдей тегін беріледі, арендасыз. Төккен терімен еткен еңбегі еленген шаруалар жағы риза. Жәрмеңкеге еттің түр-түрін тонналаған көкөніс пен сүт өнімін көпшілікке ұсынды. Ауылдық шаруалардың ірі қарасын ақтөбеліктер ілез-ақ саудалап кетті. Хромтау ауданының Көктау ауылынан бір ірі қара малын алып келдік. Халыққа тиімді бағамен 1700 теңгеден саттық. Барлығы еттің жақсы өтті. Сонымен қатар Тау жауапкершілігі шектеу серіктестігінен сүт өнімдерін алып келдік. 11 түрлі сүт өнімдерін. Барлығы да сол халыққа тиімді бағамен сатып жатырмыз. Көктау ауылдық округі аудан орталығына 80 шақырым жерде орналасқан. Жалпы ауылымызда 16 шаруа қожалығы бар. Қала базарындағы бағадан 10-15%-ға төмен сатылған тауарлардың таң сәріден талас алып жатты. Келушілер адал азығын қолжетімді бағаға ұсынған шаруаларға алғысын жаудырды. Халықта көп екен, алып жатыр адамдар керек нәрселерін өздеріне. Мен де бүгін етке келіп едім, ауылдан келген жақсы ет алдым. Жиі ұйымдастырып тұрсындай осылай халыққа ыңғайлы, тиімді қылып, бағасын арзанырақ қылса, әрине алады, алып жатыр бәрі де. Сол ел аман болсын, халық аман болсын, ел тыныш болсын, бәрі жақсы болсын. Мен албатта келген қонақпын. Мына Ақтөбелік бауырларға біріншіден сәлем деймін. Бәрі бақытты болсын, Құдайым. Мына ярмарқа базарға келіп жатырмыз, көріп жатырмыз, бәрі жақсы, арзан, бәрі үйден шыққан өнім, таза өнімдер бәрі. Мына бірінші ашылып жатқан Рамазанда жақсы екен, Рамазанда ішін көріп жатырмыз, жақсы товарлары жақсы, ярмарқа жақсы екен. Осындай ярмаркада көп болса, халыққа жақсы арзан болады, жақсы болады. Осында не тез-тез ұйымдастырып тұру керек. Бұл күні қаланың бірнеше жерінде ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтті. 50-ге жуық шаруа қожалығының ең үздік сұранысқа ие сапалы өнімі ғана сөреге жайғасты. Жұмыртқа, өсімдік майы мен бал, шұжық пен ұн өнімдері де бар. 11-ші шағын ауданда өткен жәрмеңке Солаумақтағы халық сауда дүкенінің ашылуымен тұспа-тұс келді. Халық сауда жобасы бүгінгі таңда Aktobe әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының қолдауымен енгізіліп атқан дүкендер жүйесі бүгінгі таңда Aktobe қаласында 10 нүкте тұрақты жұмыс істеп отыр. Осы жобаны іске асыруға барысында 40-тан астам жұмыс орындары ашылды. Азық-түлік тамақтарды ең төмен бағамен ұсынып отырмыз. Біз осы біздің жобамыздың ерекшелігі осы. Ел несібесін молайтқан жәрменке сенбі сайын ұйымдастырылатын болды. Қысқазығын әлдикайда төмен бағамен сатып алған көптің қуанышында шек жоқ. Жақсы, мен өзім қуанып тұрмын осы жәрменкенің ашылғанына. Туғана табысқа бара алмаймыз ғой біздер 11-ші район. Жақсы, мен қуанып тұрмын. Рахмет, ұйымдастырып атқандардың бәріне де рахмет. Бақытты болсын. Аспанымыз ашық болсын. Осындай ярмаркалар осы 11-де көбейе берсін. Біздерге ыңғайлы Gönberg'ге. Біз іш қайыққа бара алмаймыз біз. Жақсы, рахмет оларға. Қаланың адамдарына молодец, рахмет. Ярмаркеге көңіліміз толып жатыр, күшті арзан бағадан алдық қалауымызда. Рахмет сіздерге. Каждый суббота өтіп тұрсын. Каждый суббота келіп тұрсын, осы орталықта тұрамыз дегендей. Бізге жақсы, халыққа жақсы, рахмет. Очень рада, довольна, что такая ярмарка. Пусть будет почаще. Всем здоровья, мир, что был у нас, мир самое главное. Диқандар мен малшылардың быйылғы еңбегі еленіп, қол жеткізген жетістігі жиналғандардың алдында сараланды. Қысқасы, тынымсыз тірлігі жоғары бағаланды. Мұны босап қалған сөрелер мен қап-қап азықтар қалап бара жатқан қала тұрғындарының көрінісінен ақ байқауға болады. Келушілер жәрменке жиі ұйымдастырылса деген ниеттерін білдірді. Raygül Enchibay, Жанаділ Сағиев, Aktobe телеарнасы.